Қазақ өнерінің қара шаңырағы Құрманғазы оркестрі өзінің 82-ші концерттік маусымын ашты. Кешке жиналған халық саф таза өнермен сусындады. Домбыраның күмбіріне таңдай қағып, әр күйдің соңында өнерпаздарға тік тұрып қошемет білдірді. Қазақ хандығының 550 жылдығы, ұлы жеңістің 70 жылдығы мен Хәкім Абайдың 170 жылдығына арналған мерекелік кештерде алдына қара салмаған өнер ұжымына мәдениет және спорт министрлігі тарапынан алғыс хат пен Алматы қаласы әкімдігінің атынан ықылас гүлі табыс етілді. Оған қоса үздік оркестр өкілдері төсбелгілермен марапатталды. Жылдық тарихы бар қазақ профессионалдық өнерінің құлагеріне айналған Құрманғазы оркестрі 82-ші концерттік маусымын ашты осылай. Концертке Қазақстан Республикасының өнеріне ерен еңбек сіңірген ұжыммен дүниежүзілік және халықаралық байқаулардың жүлдегерлері қатысты. Күмбірлеген күйдің құдіретіне шыдас берген ешкім жоқ. Кешке келген ел сәт сайын аяқтарынан тік тұрып, өнерпаздарға шын ықыластарын білдіріп жатты. Қазақтың дәстүрлі өнерінің төресіне айналған оркестрдің ұжымындағы үздіктер де бұл күні елеусіз қалмады. Оларға талмай еткен қажырлы еңбектері үшін марапаттар үлестірілді. Қазақ хандығының 500 жылдығына орай біздің әртістерімізді осы оркестрдің қызметкерлерін 550 жылдыққа шыққан мерекелік медальмен құттықтаған болатын. Соны сіздердің алдарыңызда табыс етуге рұқсат етіңіздер. Саф таза өнердің ұлылығын айшықтаған кеште әнші композитор Қазақстан Республикасының халық әртісі Ескендір Хасанғалиев бастаған бірнеше өнерпаз қатысты. Қазіргі таңда репертуарын 4000-нан астам туындымен толықтырған Құрманғазы оркестрі бұл кеште тек қазақы емес шетелдік туындыларды да ұлттық аспаптардың шанағы салып жеткізді. Шын өнерді көруге һәм естуге келген елде есеп болмады. Айтпақшы, Құрманғазы оркестрінің өнерін көруге асыққан көрермен 4-ші желтоқсан күні оркестрдің Алматы қаласындағы ғимаратында өтетін марқұм Тұяқ Шамиловқа арналған өнер кешіне барса болады. Бақтияр Талғатұлы, Алматы телеарнасы.